Баршаңызға сәлем. Бүгін осындай өте әдемі, нәзік, дәмді меренговый рулет жасап үйренеміз. Ол үшін жұмыртқамызға тұз, лимонная кислота қосып, пена болғанша араластырамыз. Содан кейін қантты бөлікке бөліп, кішкене-кішкенеден сала отырып, өзін ұстап тұратын массаға дейін миксермен араластырып отырамыз. Содан кейін крахмалды қосып, біркелкі болғанша араластырамыз. Противеньге пергаментті төсейміз және меренгамызды салып, 4 бұрышты етіп, лопатканың көмегімен жағып шығамыз. Бір жағын қалың, бір жағын жұқа қылдырмай, барлығын бірдей етіп, тегістеп жағып шығу керек. Қызып тұрған пеште 160 градуста 30 минуттай пісіріп аламыз. Енді крем дайындаймыз. Ол үшін творожный сырға қантты қосып, миксермен араластырып аламыз. Одан кейін үстіне сливкиді құйып, тағы да араластырамыз. Өзін ұстап тұратын крем пайда болады. Біздің меренгамыз осылай болып піседі. Енді оны үстіне пергаментті қойып, осылай аударып, астындағы пергаментті алып тастаймыз. Пергаментіңіз сапалы болу керек, сонда жабыспай жақсы алынады. Толық суығаннан кейін үстіне тегіс етіп кремді жағып шығамыз. Мен начинкасына клубничный пюре салдым. Немесе свежий малина немесе клубника салуға болады. Өте дәмді болып шығады. Өздеріңізге ұнаса туралған банан да салуға болады. Пергаменттің көмегімен осы видеодағыдай орап шығамыз. Осылай орап қойдық, енді оформление жасаймыз. Бағанағы ішіне қосылған кремнен кішкене алып қалдым оформлениеге. Осылай насатканың көмегімен әдемі етіп отырғызып шығамыз. Мастикадан осындай жүрекше жасап алдым. Үстіне ақ және көк посыпкалар септім және малина қойдым. Осылай коробкаға салып, лентамен орап, жақындарыңызға сыйласаңыз болады. Немесе заказға сатылымға шығаруға болады. Өте дәмді, әдемі, ерекше десерттің бірі. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіз. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Ас болсын!